Бірінші есеп, өзара байланысты өрнектерді дұрыс тапсаң, шығарманың авторы мен оның қалай аталатынын білесің. Яғни бұл жерде бізде әріпті өрнектер мен санды өрнектер берілген екен. Енді әріпті өрнектерді бір қатарға, санды өрнектерді бір қатарға жазып шығатын болсақ, бізде шығарманың авторы мен шығарманың өзі қалай аталатынын білетін болдық. Яғни әріпті өрнектерді бір қатарға жазып шыққанда Сәбит Мұқанов, яғни шығарманың аты, шығарманың авторы Сәбит Мұқанов, шығарманың аты Туған дала екен. Енді санды өрнектерді бір қатарға жазып шыққан кезде шығарманың авторы Геннадий Снегирев, шығарманың аты Түйелер биі болып табылады екен. Екінші есеп, екінші есепте есепте қорытынды жаса дейді. А нұсқасы 1 көбейту 5, яғни 1-ді 5 рет қосу деген мағынамен тең. 1 қосу 1 қосу 1 қосу 1 қосу 1. Яғни 1-ді өз-өзіне 5 рет қосатын болсақ, 5 деген сан шығады екен. Енді 1-ді 3-ке көбейту деген 1-ді 3 рет қосумен тең. Яғни 1 қосу 1 қосу 1. 1-ді 3 рет қосатын болсақ, 3 шығады. Енді бұл жерде бізде ереже берілген, бірді кез келген санға көбейтетін болсаңыздар, яғни сол санның өзі шығатын болады. Яғни мына А-ның орнында 10 деген сан жазылса, мында да 10 болады. 100, миллион деген сан болса да, бірді кез келген санға көбейтсең, сол санның өзі шығады екен. Енді көбейтуге өзара байланысты екі теңдік және бөлуге екі теңдік құрастыр, қорытынды жаса дейді. 1 көбейту 5 дегеніміз 5 болады. 5 көбейту 1 5 болады. 5 бөлу 1 5 болады. 5-ті 5-ке бөлсек 1 болады. 1-ді 4-ке көбейтсек 4 болады. 4-ті 1-ге көбейтсек 4 болады. 4-ті 1-ге бөлетін болсақ 4 болады. 4-ті 4-ке бөлетін болсақ 1 болады. Енді бұл жерде де ереже берілген бізде. Кез келген санды 1-ге көбейтетін болсақ, сол санның өзі шығады. Яғни кез келген санды 1-ге бөлетін болсақ, сол санның өзі шығады. Және де кез келген санды, мысалы, А-ның орнында 100 болса, 100-ді 100-ге бөлетін болсақ, бір саны шығады екен. Бұл бізге бір ереже ретінде берілген екен. Көбейтуге өзара байланысты екі теңдік, бөлуге екі теңдік құрастыр дейді. Ал құрастырып көрейік. 2 көбейту 3 6, 3 көбейту 2 6, 6 бөлу 2 3, 6 бөлу 3 тең 2 болады. Келесі 2 көбейту 4 8, 4 көбейту 2 8, 8 бөлу 2 4, 8 бөлу 4 2-ге тең екен. Үшінші есеп, ауызша түсіндіре отырып есепте дейді. Яғни жаңағыдай айтылғандай, кез келген санды 1-ге көбейтетін болсақ, сол санның өзі шығады. 1-ді 6-ға көбейтетін болсақ, 6 болады. 35-ті 1-ге көбейтетін болсақ, 35 болады. 15-ті 1-ге көбейтсек, 15 болады. 15-ті 15-ке бөлетін болсақ, 1 болады. 9-ді 9-ға бөлсек, 1 болады. 28-ді 28-ге бөлсек, 1 болады. 1-ді 78-ге бөлсек, 78 болады. 40-ті 1-ге көбейтетін болсақ, 40 болады. 4-ші есеп. Бабенконың түйетас әңгімесінде қандай ауылдар туралы айтылады? Бір санына көбейтуден тұратын өрнектерді тапсаң, жауабын білесің дейді. Яғни, 1 көбейту 5, Амансай деген ауыл туралы айтылған екен. 1 көбейту 3, Қызылсай. 8 көбейту 1, Бурабай. Яғни, 9 көбейту 1, түйетас туралы айтылған екен. 5-ші есеп, есептерді шығар.
А нұсқасы оқушылар Әлімбаевтың қолғанаттар деген өлеңін жаттады. Бір өлеңді жаттау үшін Алан 15 минут, Сәкен одан 9 минут артық уақыт жұмсады. Санжар Сәкенге қарағанда 3 минут уақыт кем жұмсады. Санжар өлеңді қанша минутта жаттады? Енді осы есептің қысқаша жазылуын жазып алдық. Алан 15 минут оқыған екен кітапты. Сәкендікі белгісіз, яғни Аланға қарағанда 9 минут артық оқыпты. Санжар Сәкенге қарағанда 3 минут кем жұмсапты уақытын. Енді шешуі. Шешуі. Яғни артық деген жерде біз қосамыз. 15-ке 9-ды қосамыз. 15-ке 9-ды қосса 24 минут. 24 минут бұл бізде Сәкеннің уақыты екен. Сәкен 24 минут жұмсаған екен кітап оқуға. Ал Санжар одан 3 минут кем дейді. Яғни кем деген жерде біз азайтамыз. 24-тен азайтамыз 3-ті. Яғни 21 минут бізде Санжар жұмсаған екен. Санжар. Енді жауабы. Жауабы. Санжар өлеңді 21 минутта жаттады. Бесінші есептің ән нұсқасы. Табиғат туралы өлеңді мәнерлеп оқу жарысына 1000 оқушыдан сұраныс түсті. 209-ы 3-ші сынып, 358-ы 2-ші сынып, ал қалғаны 4-ші сынып оқушылары. 4-ші сынып оқушыларынан түскен сұраныс саны қанша? Енді осы есептің қысқаша жазылуын жазып өтейік. Есептің қысқаша жазылуына келетін болсақ, барлығы 1000 оқушы екен, сұраныс тастаған. 3-ші сынып оқушылары 209, 2-ші сынып оқушылары 358 екен, ал қалғаны 4-ші сынып оқушылары дейді. Яғни қалғаны бізде белгісіз. Енді шешуін шығарайық. 1000 азайту 209 қосу 358, яғни 2-ші сынып пен 3-ші сыныпты қосып аламыз да 1000-нан азайтамыз. Сонда бізде 4-ші сыныптан қанша оқушы сұраныс тастаған білетін боламыз. Яғни 209-ға 358-ді қосатын болсақ 567, 1000-нан 567-ні алатын болсақ 433 болады екен. 209 қосу 358 мәні 567. 1000 азайту 567 мәні 433. Бұл 4-ші сынып. Жауабы. Төртінші сыныптан түскен сұраныс оқушы саны 433. Б нұсқасы жарыста әрбір қатысушыға 5 минут уақыт берілді. 9 қатысушыны тыңдау үшін қанша минут уақыт қажет? Енді осы есептің қысқаша жазылуын жаза кететін болсақ, барлығы 9 қатысушы екен. Әрбір қатысушыға 5 минут берілген болса, барлығын қанша минутта тыңдап біткен екен? Енді шешуі. Яғни 9 қатысушыны 5 минутқа көбейтеміз. Барлық қатысушыны тыңдап болу үшін барлық 45 минут қажет екен. 45 минут қажет. Бесінші есептің В нұсқасы. Оқушылар Қазақстанның табиғатты атты көрмеге арнап сурет салды. 120 өзеннің, 245 таудың, 198 жануардың суреті салынды.
оқушылар көрмеге қою үшін барлығы қанша сурет салды дейді. Енді осы есептің қысқаша жазылуын жаздық. Өзеннен 120, таудан 145 сурет, жануардан 198 сурет екен. Енді барлығы қанша сурет салды дейді, көрмеге қою үшін ол бізде белгісіз. Шешуін табатын болсақ, 120 қосу 245 қосу 198. Мәні 563 болады екен. Жауабы барлығы 563 сурет. Алтыншы есеп, амалдардың орындалу ретін анықтап, өрнектің мәнін тап. Бізге А нұсқасы берілген екен. А нұсқасында орындалу ретін бірінші орындалу ретін анықтап алып, есеп өрнектің мәнін табуымыз қажет. Мен мына жерде орындалу реттерін анықтап қойдым. Бірінші бөлу орындалады, екінші қосу. 12-ге 6-ны бөлсек 2, яғни 37-ге 2-ні қосатын болсақ 39. Бірінші көбейту орындалады, екінші бөлу орындалады, үшінші қосу орындалады. Көбейтуді орындайтын болсақ, 5 көбейту 2, 10. 4-ке 2-ні бөлсек 2, енді 2-інің қосындысы 12-ге тең. Дәл сол сияқты басқа есептерді де осылай орындап шықтық. Алтыншы есептің А нұсқасы Ильяс өрнектегі амалдардың орындалу ретін көрсетті. Ол дұрыс көрсетті ме? Қатесі болса түзет және есепте. Әрине, Ильяста қатесі бар екен. Енді бірінші есеп 370 қосу 12, бөлу 4 қосу 7. Бірінші бөлу амалы орындалады, екінші қосу, үшінші мына қосу орындалады. Екінші қосу. Яғни бірінші, екінші, үш амал мәні 380-ге тең. Келесі есеп 68 алу 50 жақша ішінде бөлу 3 қосу 506. Бірінші жақшаның іші орындалады, одан кейін бөлу орындалады, одан кейін қосу орындалады. Үш амал бар екен бізде. Бірінші, екінші, үшінші. Өрнектің мәні 512-ге тең. 850 азайту жақша ішінде 24 бөлу 3 қосу 232. Бірінші жақшаның ішіндегі бөлуді, одан кейін қосуды орындаймыз. Үшінші жақша сыртындағы азайтуды орындаймыз. Яғни бізде 3 амал жауабы 610-ға тең екен. Жетінші есеп тиімді тәсілмен есепте. 11 қосу 22, қосу 33, қосу 44, қосу 66, оған қосылған 77, қосу 88, қосу 99 деген өрнек берілген екен. Енді осы өрнекті тиімді тәсілмен есептейтін болсақ, 99-ға 11-ді қостық 110 болады, 88-ге 22-ні қостық 110 болады, 77-ге 33-ті, 66-ға 44-ті қосқан кезде бізде 4 рет 110 деген шығады. Енді 110-ді 4 рет қосатын болсақ, 440 деген сан шығады, яғни өрнектің мәні 440-қа тең екен. Келесі есеп 350 қосу 105 қосу 250 жақша ішінде азайту. Келесі жақшада 111 қосу 28 қосу 459. Екі жақшаны орындап алдық. Одан кейін азайтқан кезде бізде 107 шықты. Үшіншісінде 900 деген шықты. Сан төртіншісінде 0 шығады. Себебі мына жақшада 152-ге тең, мына жақшада 152-ге тең. Екеуінің айырмасы 0-ге тең екен. 8-ші есеп теңдік тура болатындай жақшалар қойып жаз. Яғни бірінші есепте 3 қосу 5 көбейту 4 тең 32. Бұл жерде жақшаны 3 қосу 5-ке қоятын болсақ, жақшаны ішіне алатын болсақ, мәні 8-ге тең, 8 көбейту 4 32 болады. Келесі 23 шығу үшін 5 көбейту 4 жақша ішінде болса 20, оған қосамыз 3-ті, мәні 23-ке тең екен.
Келесі есеп 3 қосу 5 көбейту 4 азайту 2 мәні 30-ға тең екен. Бұл жерде жақшаны 3 қосу 5 деп алатын болсақ, 3-ке 5-ті қосатын болсақ 8, 8-ге 4-ті көбейтсек 32, 32-ден 2-ні азайтсақ 30 болады екен. 3 қосу 5 көбейту 4 азайту 2 мәні 13-ке тең екен. Бұл жерде жақшаны 4 азайту 2 деп алатын болсақ 2 болады, 5-ті 2-ге көбейтсек 10, 10-ға 3-ті қоссақ 13 болады. 5 азайту 4 көбейту 1 деген жерде жақшаны 5 азайту 4-ке қоямыз. Сонда 1 болады жақшаның іші, 1-ге 1-ді көбейтсек 1 болады. Бұл жерде 5 қосу 4-ті жақшаның ішіне алатын болсақ 9, 9-ды 1-ге көбейтсек 9 болады.